31-ші арна ұсынғалы отырған отбасылық ток-шоу «Батыл пар» дүйсенбі, яғни 27-ші наурыз күні сағат 17:00-де қалың көрермен назарына ұсынылмақ. Дәл қазір биылғы телемаусымдағы ең қызықты жобаның дайындық жұмыстары пысықталып жатыр. Ал жаңа реалити шоудың жүргізушісі Нұркен Иманқұлов пен редакторлар ұжымы «Батыл» қатысушылары үшін 100-ден астам тапсырма әзірлеп үлгерген. Жоба ұйымдастырушыларының айтуынша, басты жүлде, яғни автокөлікті ұту кім-кімге болсын оңайға соқпайды. Батыл пар дүйсенбі жұма аралығында күнделікті тікелей эфирде тұп-тура 3 сағат болады. Осы аралықта жоба қатысушылары қарсыластарына кіл мықтыдан кім мықты екен дәлелдеуге тырысады. Яғни бәріне ортақ бір мақсат, ол бас жүлде жаңа автокөлік иесі атану болып отыр. Ал жеңу үшін ерлі-зайыптылар, немесе ағасы мен қарындасы, я болмаса жақын достық қарым-қатынастағы жұптар бар өнерін ортаға салады. Демек олар бір-бірін жақсы білетіндерін ғана емес, бірін-бірін тез түсіне қоятынын көрсетуі тиіс. Ол үшін шоу өтетін студия ішіне жұптар бір-бірін ести алмайтын арнайы шыны бөлме орнатылған. Ал түсірім алаңына 100-ге жоқ көрермен сият, бірақ көңіл түсіруге негіз жоқ, өйткені сіз өзіңізге ұнаған жұптарды көгілдір экранның арғы бетінен ақ қолдай аласыз. Айта кетейік, әр айдың ақтық сыны нәтижесінде үздік жұптар жаңа көлік иеленіп отырады. Реалити шоу 3 айға созылады, яғни ұтысқа 3 автокөлік қойылған. Егер сіздің де ұйымшыл жаңашыл жұптардың қатарын толықтырғыңыз келсе, мархабат, себебі кастинг бағдарлама эфирге шыққан уақытта да жалғаса береді. Қазірдің өзінде жобаға 90-ға жоқ жұп қатысып жатыр, әрі кастингте әлі жалғаса береді. Әрине, біз бұл жоба осы маусымдағы жып-жылы халықтық, отбасылық бағдарлама болады деп үміттеніп отырмыз. 31-ші арнаның жаңа жобасын жіберіп алмаңыздар.